Ассалаумағалейкум. Достар, видео айырылды. Оны білесіздер, видео айырылып кеткенін. Біз Әрең жинап бердім ғой, булыжникті қаптаған. Иә, міне, мынау мынаның бәрін Болды. келдік. Сундук жасауға тура келді. Міне, қараңыздар, біз барлығын жасадық біз, міне. Факел қойдық үйіміздің, мына тасқа істеп тастадық, көрдіңіз бе? Өмір вообще Оған мынандай факелді әзер таптық бар ғой. Біз шақты мында алған жоқпыз вообще. Факел. Еще біз Ана көмір де жоқ қой. Иә, мына жақта лаваның қайда деп қойдыңыз ба? Біз таспен жауып тастадық. Әзер таптық. Таспен жауып тастадық. Еще өзі тұрған печкасы. Мына терезені таптық. Ана өзінікі ғой, білесіздер ғой. Ванна тұрған. Ейба, зат деген үйде толып жатыр десей. Мына бәрі железоға тұрмадық па? Достар, Мына сенбейтін железо, міне, осы заттардың бәрін алдық да. Әзер таптық қой да. Көп железо. Бірақ шахтың бәрі. Біз шахтың бәрін алып кеттік. Шахта қазір аз заттар қалған бұл. Мен бірақ ол бізге сыйлайды қалып, барлығымызға толып кетті. Бірақ кешекте бір күн қалған соң, онікі бірақ көмір керек, оған көмірді жинады. Өйткені біз факел алу керекпіз ғой. Песок жинады. Мына картинканы бір үйден тауып алдық да. Сенбейтін шығарсыздар сіздер. Мына картинка қойып тастаса. Дұрыс картинка. Мына ортасына қой. А, міне, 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 осы жарайды. Түгел. Мына ортасына қойсаң, қазір үлкен болады міне. То не болып кетті? Сессиядан ба? Факелді алып тасташы бірінші. Содан кейін отырып қоярсың. Не факел? Берші маған факелді. Факелді сөйтіп қой. Не? Негізі факелдің ана мына жаққа қойшы факелді. Өз орнына қойшы. Верстакқа тиіп тұру керек қой. Қойшы верстакқа. Ей, төбесіне. Бүйтіп қояйыншы. Не істеп? Ол тиіспей ақ қойшы, кезін тоқтайықшы. Мен төбе. Осы. Кеттік, достар, ұйықтайық. Ебә, выживаниені әзер еттік, қолым тоқ қосты. Сен зәркін шығып. Ал менікі 72. Қай жақтығы бар десеңіздер, қай жақтығы ұмытып қалдық, достар. Да? Біз ана жаққа дейін көп жүрдік. Иә. Алмас, алмас деп едік, ол да қалды ғой. Жоқ. Алмас жоқ қой. Мына үйлер бәрі шіріп жатыр, біздікі ең әдемісі. Бірақ біз былай деп ойлағанбыз ғой. Достар, бағана айттық қой, үйлердің бәрін дамытамыз деп та. Олай ойлама, енді дамытпай ақ қояйық ауылдың бәрін. Өйткені өздері дамытып алсын. Да? Өйткені мыналарға ресурс жетпейді, өйткені біздің железамыз жетекті аз болып тұр. Өйткені мына өзіміз үйімізге железо істеу керек әлі де. Мынандай керек қой. Өзімізге железо істеу керек деп әлі де. Деп мен бірдеме жинап қайтайын. Факелдер бар екен, алайын ба? Алмай ақ қойшы. Оның бәрі ой. А, біз ана жаққа бардық. Жылқы мен ет. Жылқы жүр вообще. Керек жоқ. Сен қай жақтасың? Үй жүр қой. Ана сары үйдің. Үй қайда? Мынау үйлер бар. Өйткені дым жоқ. Бардым ба, не? Мынаны қайда қояйын? Е, мына железо ғой, не? Не? Камень гладить. А, берші, берші. Берші, берші. Тұр, не? На, берші. Не істеймін? Ей, берші мынаны көрейін. Ей, берші. А, мынау мынау ғой. Міне ғой мынау. Мынау үлкені ғой. Міне. Ей, қалай қойыпсың? Ей, ей. Жоқ, қойшы. Ей. Қалай қойыпсың сен? Ha, астында бірдеңе тұрған жоқ па? Ей, оның үстінде басай. Сен, ей, әнің төбесіне өзің қойып тұрсың ғой. Хоп. Ей, Десең, десең тамақтар. Тамақтар әрине керек болады да. Нан, хлеб. О, алма. Е, О, ағаштар керек болады, өйткені біз қазір ағаш егетін боламыз. Мына кім қойды? Мына кім қойды? Достар, сіздер жалғасып көргіңіз келсе, ол үшін лайкты аямаңыздар. Жалғасы бар. Астына ауылдағы өмірден жазамыз. Енді екінші каналда ауылдағы өмір түсіреміз. Екінші Ал үшінші каналда канал, үшінші каналды біз әлі ашпаймыз. Ол үшін көп уақыт кетеді. Біз әлі екінші каналды ашпайтын боламыз да. Біз бір күні төртінші канал ашатын боламыз. Мен қарным аш. Беш тамақ. Енді тамақ. А, хлеб па? Там үйде Нан. Шөлдемейді. Шөлдемейді салып. Жоқ, біреуін берші. Картошка. Картошка. Картошка тағы. Без не Үш картошка. Е, мынау пісе ме? Өбей. Прикинь, мынау піседі. А? Піседі, әкеш ағаш. Қазір күтші, ағаш алып көрме. Алып көрмей ақ қой ағаш. Ей, Е, ұрмашы. Да, големнен таяқ жейміз. Не піседі дейсің? Мына төрт ағашты алып алшы. Менің қарным аш еді. Мына үш ағашты алып алшы. Алдың ба? Алдың ба ағаш? Иә. Берші енді төрт ағаш. Үш па, төрт. Қосып бердің ба не? Ту, қоспасам мен саған өліп беріп жатсам адам. Қосып береді ғой мына. Оңбайды екен. Големге. Голем, голем қайда? Аға, голем қайда? Мамасы қатып тұр. Тут бөліп алдық. 21-ден 21, да? Онда 21. Екіншісі 21. Мына бір ағаш. Мә, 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 Бір ағаш, бір ағаш қайқа сияды.